Армысыздар, Астана телеарнасы өтіп бара жатқан жылды қорытындылайт, сан саланың басын қайрат, ал қазір аңдатпа. Ағыл-тегіл инвестиция келе бастады. Биыл ел экономикасы еңсе тіктей алды ма? Президенттің қай бастамасы сәтті жүзеге асып жатыр. Кенге бай елдің кеншілерден кенде болмаса анық. Жаңа инвестордың келуімен елдегі шахталардың жай-күйі жақсарама. Ауыр жұмыс дейтіндердің мәселесі қалай шешілетін болды. Ағза тапшылығы қоғамның бітеу жарасын айналды. Қазақстан мәйіттік донор проблемасын шешу үшін қандай қадамдарға барады? Баянды бастамалар жылы болды. Президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли елдегі ақпарат агенттіктерінің біріне берген сұхбатында осылай деген. Мемлекет басшысының бір жылда атқарған жұмысын шолып шыққан ол, биыл экономиканы дамытуға басымдық берілгенін атап өтті. Қасым Жомарт Тоқаевтың осы жылғы жолдауда елдің экономикалық бағыт-бағдарын айқындауға бағытталған еді. Үкіметке ел экономикасының жыл сайынғы тұрақты өсімін 6-7% шамасында ұстап тұруды міндеттеген. 2029 жылға қарай ұлттық экономика көлемін 2 есеге дейін ұлғайтуды тапсырды. Одан бөлек, мемлекеттің байлығы мен табысы халық арасында теңдей бөліну керек деген сөзі бар. Жолдауда айтылған дүниелер көмескіленіп қалмауға тиіс. Оған халық та, бизнес орта да мүдделі болу керек. Президенттің осы айда елдегі ең ықпалды кәсіпкерлермен жиын өткізгені де содан. Мемлекет басшысы қоғамда заң мен тәртіп үстемдік құру керек деп үнемі айтады. Бір жылда Қасым Жомарт Тоқаев 98 заңға, 344 жарлыққа, 91 өкімге қол қойған екен. Сандарды осылай тізіп беру оңай шығар, бірақ мемлекет басшысы қол қойған әрбір құжат ел үшін өте маңызды екенін ұғыну керек. Президент биыл өңірлерді аралады, біраз елге сапарлады, мұхиттың арғы бетінде де барды. Кәрі құрлықта болды, іргелес мемлекеттерге бірнеше қайтара барып келді. Елде келісім, бірлік әрі тұрақты өсім болу үшін президент тыным тапқан жоқ. Осының арқасында Қазақстанға шеттен инвестиция құйыла бастады. Жарты жылдың өзінде 13 миллиард доллардан астам қаражат салынған. Инвесторлар көшін Нидерланд бастап тұр. Одан кейін ақыш, ізінала Швейцария келеді. Тізімде Ресей мен Қытай, Біріккен Араб әмірліктері бар. Оңтүстік Корей, Франция мемлекеттері де азақша берген жоқ. Соңғы жылдары әлемде геосаяси ахуал нашарлап, пандемия буынап түйінеп тастаған еді. Қазір бірте-бірте еңсеттіктеп жағдайды жақсартып келеміз. Тек инфляциямен күрес әлі тоқтаған жоқ. Қымбатшылықты ауыздықтауға байланысты президенттің үкіметке берген бөлік тапсырмасы бар. Сонымен бір жылда президент не істеді, Бекболат Сатуов бір материалға топтастыруға тырысты. Биыл ел президенті 265 халықаралық шараға қатысты. 19 мәрте шетелге сапарлап, өзге мемлекет басшыларымен 30 рет, үкімет басшыларымен және халықаралық ұйым жетекшілерімен 100-ден аса кездесу өткізді. Бұл жайында мемлекет басшысының баспасөз хатшысы Берік Уәли айтты. Осыдан ақ теңгерімді және конструктивті сыртқы саясат еліміз ұстанатын басты бағыт екенін аңғару қиын емес. Ұлттық мүддені қорғау, аймақтық және халықаралық қауіпсіздікті сақтау мәселесі биыл да басты назарда болды. Осы сапарлар аясында еліміздің халықаралық беделін одан әрі арттыру мақсатында маңызды шешімдер қабылданды. Мысалы, солтүстік Македонияда Қазақстан елшілігін ашу, Сиан, Екатеринбург, Гамбург қалаларында еліміздің бас консулдығын ашу туралы шешімдер қабылданды. Президент биыл аспан асты еліне 2 рет іссапармен барды, екі жақты келісім жүргізіп, елдер арасында визасыз режим іске қосылды. Біз Қытайдың қарқынды дамуын ерекше ықыласпен бақылап отырмыз. Біз барлық бағыт бойынша тиімді мемлекетаралық ықпалдастықты жолға қойдық. Сіздің былтыр қыркүйек айында Қазақстанға жасаған мемлекеттік сапарыңыз өзара байланыстарды барынша нығайуына тың серпін берді. Кездесу барысында екі елдің сауда экономика, мұнай-газ, мұнай-химиясы, энергетика, білім және ғылым, қаржы салаларындағы жан-жақты ынтымақтастығын дамыту, көлік-транзит әлеуетін арттыру мәселелері талқыланды. Сонымен қатар мемлекет басшысы JD.com электронды коммерция алаңында Қазақстанның ұлттық павильонын салтанатты түрде ашу және Сиан қаласындағы құрғақ портта Қазақстанның логистика орталығының іргетасын қалау рәсіміне қатысты. Сонымен қатар Қасым Жомарт Кемелұлы 17-18 қазанда Си Цзиньпиннің шақыруымен бір белдеу бір жол халықаралық ынтымақтастығының 3-форумына қатысты.
Проект стал всеобщим благом для наших государств. Бұл жоба әлем экономикасының жылдам құбылып тұрған жағдайында қазіргі заманның аса күрделі сын қатерлеріне тиімді төтеп бере алатын және мемлекеттеріміз үшін жалпы ортақ игілікке айналды. Бір белдеу бір жол, ұлы жібек жолы ренессансына тың серпін берді десек, артық айтқанымыз емес. Содан кейін президент өзі білім алған Бейжің тілі мен мәдениеті университетінің аумағында ортағасырлық философ, ғалым Әбу Насыр әл-Фарабиге арналған бюстті салтанатты түрде ашты. Бұл Қасым Жомарт Кемелұлының Қытайға сапарының ең бір көңіл толқытары түсі болды. Ал мемлекет басшысының Шыңжаң ұйғыр автономиялық өлкесіне баруын тарихи сапар ретінде бағалауға болады. Біз ауыл шаруашылығы, трансшекаралық сауда, энергетика салаларына баса мән бере отырып, сауда экономикалық ынтымақтастықты одан әрі нығайтамыз. Сонымен қатар, ғылыми ұйымдар, жоғары оқу орындары және кәсіпорындар арасындағы қарым-қатынасты жолға қоямыз. Қазақстанға немесе Шыңжаң өлкесіне инвестиция құйып, бизнес ашуды көздейтін бірлескен кәсіпорындарды ынталандырамыз. Мемлекет басшысы Біріккен араб әмірліктеріне ресми сапары барысында Біріккен араб әмірліктері президенті Шейх Мұхаммед бен Заид әл-Нахаянмен келіссөз жүргізіп, екі ел арасындағы сауда-экономикалық және инвестициялық ынтымақтастықты дамытудың басым бағыттарын талқылады. Сондай-ақ әмірліктердің іскер топтарының өкілдерімен бірқатар кездесу өткізді. Тағы бір айта кетерлігі, биыл CPS Plus форматында да көптеген кездесу өтті. Соның ішінде Қасым Жомарт Тоқаевтың Америка президенті Джо Байденмен жолыққаны баршаға белгілі. Президент ақшқа жасаған сапарында да ірі компания басшыларымен кездесу жүргізді. Жаңа келісім шарт, бұл жаңа кезеңнің басталуы, яғни Ситибанктың қаржыландыруы арқылы Ваптек компаниясы біздің елімізге 240 жаңа локомотив жасамақ. Бұл өзіміздің жаңағы мемлекет басшысы қойып атқан орта коридор, орта дәлізді дамытуға тағы да бір үлкен септігін тигізбек. Бұл мәміленің $900 миллион тең. Яғни жаңа атап өткендей, Қазақстан темір жолы компаниясының 15%-ға жуық локомотивтарын жаңа локомотивтарға ауыстыруға мүмкіндік ашып отыр. Президент экономикамызға әсіресе өңдеу өнеркәсібі мен шикізаттық емес секторларға инвесторлар тартуға ерекше мән берді. Кез келген шетел сапарында сол мемлекеттің ірі бизнес өкілдерімен кездесіп, Қазақстанның инвестициялық әлеуеті мен артықшылықтарын таныстырды. Елімізде инвесторларға барынша жағдай жасалып отыр. Toyota президент жарлығымен инвестициялық штаб құрылды. Енді аталған штаб шығарған шешімдерді орталық және жергілікті мемлекеттік органдар, сондай-ақ квазимемлекеттік сектор субъектілері орындауға міндетті. Демек, жоғары лауазымды шенеуніктердің жұмыс тиімділігі олардың қанша инвестиция тартқанына, инвестициялық жобаларды нәтижелі жүзеге асырғанына қарай бағаланады. Жалпы биылғы бірінші жарты жылдықтың қорытындысы бойынша шетелден $13.3 миллиард көлемінде тікелей инвестиция тартылған екен. Қорыт айтқанда, мемлекет басшысы осы жылы шетел сапарына 33, ал еліміздің өңірлерін аралауға 17 күнін арнады. Қасым Жомарт Кемелұлы шетелге және еліміздің өңірлеріне сапарлары кезінде 152921 шақырым жол жүріп, 243 сағат 46 минутын ұшақта және тікұшақта өткізді. Бұл жер шарын шамамен 4-4 айналып шыққан мен тең. Бекболат Сатуов, Сараптаймыз. Инфляция деңгейі келесі жылы 6-8% шамасында болады. Отандық телеарналардың біріне сұхбат берген үкімет басшысы осылай дейді. Әлихан Смайылов биыл инфляцияны 2%-ге дейін төмендеттік деп сенімді айтып отыр. Қазір оның мөлшері 9.8% шамасында. Жаһандық нарықта қалыптасқан қолайсыз жағдайларға қарамастан, ел экономикасында өсім бар. Былтыр 3.2% төңірегінде болса, соңғы 11 айдың қорытындысы өсімнің 4.9%-ға жеткенін көрсетіп отыр. Ал жыл соңына дейін 5%-ға дейін жетеді деген болжам бар. Құрылыстағы өсім 13%-ды, саудада 11%, ал байланыс секторында 8%-ды көрсетіп отыр. Ел экономикасы дамып жатқан соң, халықтың әл-ауқаты да жақсару керек. Биыл зейнетақы мен әлеуметтік төлемдердің барлығы көбейген. Мұны 4,5 миллион адам сөзсіз сезінді. Ол үшін бюджеттен 4,16 триллион теңге бөлінген екен. Мемлекет көмекке мұқтаж адамдарды қолдап отыр. Олардың арасында асыраушысынан айырылғандар мен көп балалы аналар да бар. Жыл басынан бері 1 миллионға жуық адамға әлеуметтік қызметтер проактивті түрде көрсетілген. Үкімет бұл бағыттағы жұмыстарды келесі жылы да жалғастырмақ. Биыл 3 миллионнан астам адамның жалақысы өсті. Айталық мұғалімдердің табысы 25%-ға, дәрігерлердің айлығы 30%-ға, ал азаматтық қорғаныс саласында жүрген мамандардың жалақысы
20% көбейді. 943 мың адам жұмысқа орналасқан екен, олардың 70% қызметін тұрақты істеп жатыр. Ауыл халқының тұрмысын тіктеуге басымдық берілген, ол үшін ауыл аманаты жобасын жүзеге асыруды бастады. Биыл 100 миллиард теңге бөлінген еді, келесі жылы ел қазынасынан тап осындай сома бөлу көзделіп отыр. Жаңа жылдан кейін ұлттық қордан балаларға ақша аударыла бастайтынын еске салғым келеді. 18 жасқа толмаған әрбір баланың есепшотына мемлекет жыл сайын қаржы құйып отырады. Бұқаратағы нені білу керек, Сүндет Оралбек тізіп берсін. Жаңа жылдан бастап ұлттық қор балаларға жобасы іске қосылады. 7 миллионнан астам бала өз үлесін алады. Қаражат балалардың есепшотына 1 ақпаннан бастап түседі. Ата-аналар ең алдымен баланың жеке сәйкестендіру нөмірі бар жоғын тексеруі қажет. Баланың құжаты дұрыс болмаған жағдайда ата-ана оны қалпына келтіру керек. Барынша тезірек уақыттың ішінде баланың құжатын қалпына келтіруге, болмаса жаңа құжат алуға, жеке сәйкестендіру нөмірін алуға жағдай жасау керек. Өйткені осы дәл жеке сәйкестендіру нөмірі бойынша электронды үкіметтің порталында, сондай ақ бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының сайтында осы екі аталған ұйымның электронды мобильді қосымшаларында барлық ақпаратты нақты уақыт режимінде көріп, ата-аналар бақылап отыратын мүмкіндігі болады. Қаржыны алу үшін мекеме жағалап, құжат жинап әуреге түспейді. Арнайы порталға тіркеліп, банктен шот ашудың да қажеті жоқ. Баланың мәліметі мемлекеттік дерекқорға дұрыс енгізілсе, онда бағдарламаға автоматты түрде қатысады. Тек сонда балаңыздың дерегі бар жоғын тексеріп алу қажет. Егер енгізілмеген болса, одан кейінгі жылы ақшасы түседі. Ешқандай балда шет қалмайды. Егер қандай да бір себеппен құжаты болмай қалса, басқа да бір жағдайлар болып, төлемнен қалып қалатын болса, ол биылғы жылдың төлемін келесі жылдың төлемімен бірге қосып алады. Ұлттық қордың қаражаты тиімді айналымға түсіп, үлкен кіріс әкелетін акциялар мен облигацияларға орналасуын қадағалау қажет. Ұлттық банк осы мәселелерді ескеруі тиіс. Сарапшылар кіріс түспейтін компаниялардан бас тартып, әлемдік алпауыт компаниялардан пайда көруіміз керек дейді. Әлемдік кірісілік әкелетін кәсіпорындардың акцияларына ұлттық қордың қаражатын салмайтын болсақ, онда біздің балаларға түсетін шотымызға түсетін қаражаттың да болмай қалуы да мүмкін дегенді тәуекелді ескеріп, біз осы бастан мынау ұлттық қордың қазіргі орналасқаны дұрыс па деген сияқты мониторинг жасауымыз керек. Жалақыға жан бағып отырмыз. Жаңа жылда тағы өседі деген кезде көпшілік елең ете қалды. Өйткені инфляция қос бүйірден қысып тұр. Сондықтан бөріктердің аспанға атпаса да көңілдері көншіді. Ең төменгі табыс мөлшері 85 мың теңге болады. Шарапатын 2 миллиондай халық көреді. Биыл мемлекет басшысы әлеуметтік кодексті іске асыруды тапсырды. Нәтижесінде жәрдемақы көлемі 14% артты. Алтын алқа, батыр ана атағы бар көпбалалы аналарға берілетін жәрдемақы мөлшері 25 мың теңгеге жетті. 113 мың отбасы мен 595 мың адамға 54 миллиард теңге көлемінде әлеуметтік көмек берілді. Ал 186 мың баланың әрқайсысына 1,5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде 6,7 миллиард қосымша төлем тағайындалды. Елімізде 4 миллион 300 мың адам әлеуметтік көмек алады. Оның 2 миллионнан астамы зейнеткер, тағы 2 миллионы жәрдемақы иесі. Оған биыл бюджеттен 4 триллион теңге бөлінген. Еңбекке қабілеттілігінен айырылу және асыраушысынан айырылу жағдайлары бойынша мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төленетін әлеуметтік төлемдердің мөлшері 14,5% көбейді. Отбасының цифрлық картасын енгізудің арқасында осы жылдың 1 қаңтарынан бастап 795 мыңнан астам адам мемлекеттік қызметтерді проактивті көрсету үшін СМС алды. Тағы бір жағымды жаңалық. Жұмыссыздық деңгейі 4,7% төмендеді. Қазір ресми түрде 261 мың адамның қызметі жоқ, ал биыл жұмысқа орналасқандардың саны 908 мыңға жетті. Мәселен, Қарағанды облысында биыл 50 мыңнан астам жұмыссыз азамат еңбекпен қамтылды. Әсіресе жас маман Аянның оқиғасы тәжірибесі жоқ түлектерге мотивация болды. Жоғарғы оқу орнынан мемлекеттік жергілікті басқару мамандығын тәмамдаған ол жастар тәжірибесі бағдарламасының арқасында жолын тапты. Алғашында 1 жыл уақытша партияда жұмыс істесе, кейін қаладағы мансап орталығының тұрақты қызметкеріне айналды. Кезінде жұмыссыз жігіт енді өзгелерге жұмыс тауып беріп жүр. Жастарға кеңес беремін, біздің мансап орталығына келсін, бізде көптеген программалар бар, сол программалар бойынша жұмыс табуға өзіміздің ықпалымызды тигіземіз. Қарағандыда жұмыспен қамту картасы аясында биыл 50 мыңнан аса азамат еңбекпен қамтылған. Сондай ақ ұлттық жобалар арқылы 4,5 мың жас кәсіпкерге жылдық 2,5% мөлшерлемемен несие берілсе, әлеуметтік осал топтарға жататын азаматтарға 212 мемлекеттік қайтарымсыз грант берілді. Енді оның ішінде айтап өтетін болсақ, 6 мыңнан аса адамды біз мынау белсенді жұмыспен қамту шараларымен қамтыдық. Ол мемлекет тарапынан субсидияны алатын жұмыс орындар. Жастар практикасы жобасы бар, қоғамдық жұмыстар,
бірінші жұмыс орны деген жобалар. Және де, мынау күміс жас жобасы, зейнетке жасқа жақындаған азаматтарды жұмысқа тұрғызуға байланысты бағытталған осы жобалар жүзеге асып жатыр. Сөйтіп Қарағанды елімізде жұмыссыздық деңгейі ең аз аймақтардың қатарына енді. Жастар енді тұрғын үй мәселесі шешілсе дейді. Жастар қазір ойлаймын дамыған деп, осы көптеген жастар әртүрлі іс-шараларға қатысады, қазір көптеген нәрселер ашылған ғой негізі. Жақсы деп ойлаймын жағдайы барлығы. Ипотека мәселесі ғой. Ипотека мәселесінде бірінші первоначальный ақша сұрайды. 20%, 30%, 50% деп. Соның проценттерін кішкене азайтып, и годовой проценттерін кішкене азайтып қойса, міне кішкене халыққа болса көмек болады. Мемлекет басшысы бұған дейін жастардың кәсіпкерлік бастамасын қолдау керек екенін айтты. Сол үшін 2,5%-дық жеңілдетілген микрокредит беруді тапсырды. Биыл президенттің бұл пәрменін де іске асты. 5,5 мыңға жуық жоба мақұлданып, олардың 5 мыңына қаржы берілді. Ауыл аманаты жобасы да көп балалы аналардың кәсіп бастауына сеп болды. Маңғыстаулық Толқын Байманова кондитерлік істі қолға алды. Енді ол жерлестеріне өз тәттілерін ұсынады. Ол арманына ауыл аманаты жобасы арқылы 2,5%-бен 7,5 миллион несие алып қол жеткізіп отыр. Қазір мынандай кондитерский аштық. Бүгін шағын қалып, бұрын жай кәсіп бердім. Қазір бірінші президент, екінші ауыл аманаты партиясы, ауыл шаруашылығы бәрі со қолдауымен осындай жетістікке жетіп жатырмын. Ауыл аманаты жобасы бойынша осы ауыл халқының тұрмыс деңгейін көтеру үшін әрі қарай осы партия тарапынан ауыл аманаты жобасы 2,5%-дан осы жұмыссыз жаңағы АСП алатын тұрғындарға 2,5%-дан несие беріліп жатыр. 2,5%-дан өзінің жаңа кәсібін бастауға өте жақсы мүмкіндік бұл. Әлеуметтік саланың әлеуеті артып келеді. Бастысы балық берме, қармақ бер деген қағидамен жұмыс жүріп жатыр. Яғни еңбектенсең, жемісін көретінін барлығы ұғынуы тиіс. Сүндет Оралбек, Бағлан Жанғозин, Сарап Таймс. Биыл қайғылы жайттар аз болған жоқ. Әуелі Абай облысында орман өртеніп, 14 адам қайтыс болған еді. Ол күндер тәсте ұмытуға болмайды. Не қорғаныш киімі, не арнайы техникасы болмаса да, тілсіз жау тұтанған бойда онымен күресуге дереу аттанған орманшылардың әрекетін ерлікке балаймыз. Тек ел үкіметінің осындай оқыс жағдайлардан кейін ғана іске кірісетіні қынжылтады. Қазір өрт сөндірушілердің орман шаруашылығында еңбек ететін адамдардың әлеуметтік жағдайын жақсартуға бағытталған шаралар қабылдана бастады. Одан кейін Костенко шахтасында болған апат мұқым жұрттың қабырғасын қайыстырып кетті. 43 кеншінің өмірін жалмаған әлгі сұмдық оқиға елде енді қайталанбасын деп тілейміз. Қойнауда жатқан қазынаны қомағайланып қаза бердік. Тек шахтерлардың жағдайын өндіріс орнына жауаптылар ойлаған жоқ. Бұқараның айтқан базынасы осы еді. Бұл апат сабырын сарқып ішкен жұрттың шынында шамына тиді. Осыдан кейін өндіріске жауапты болған шетелдік компания елден кетті, орнына отандық инвестор келді, кәсіпорынның атауы өзгерді. Енді қауіпсіздік мәселесі толық ескеріліп, жүйе жаңаратын шығар деген үміт басым. Ішкі істер министрлігі таратқан дерекке сенсек, елде қылмыс деңгейі біршама төмендігін 12%-ға азайды деп отыр. Мыңнан астам ұйымдасқан қылмыстық топ өкілдері қолға түскен екен. Адам өлтіру 11%-ға, ұрлық қарлық 27%, ал бұзақылық 28%-ға азайды. Қарақшылық пен тонау фактілері де сиреп келеді. Республиканы тұтастай алсақ, 1,200,000 бейнебақылау камерасы орнатылған екен. Сосын полиция қоғамдық орындарға сос түймелерін орнатып жатыр. Алда жалда көмек қажет болып қалса, батырманы басып жіберіп, тәртіп сақшыларына жүгіне аласыз. Байқасаңыз, биыл тұрмыстағы зорлық-зомбылық мәселесі қоғамда қызу талқыланды, әлі де айтылары сөзсіз. Тіпті қыз келіншектерге күш қолданып, жәбір көрсеткендерге, буллинг жасағандарға жазаны тағы күшейту көзделіп отыр. Айсәуле Сезбек материал әзірледі. Биыл елімізде 11 мыңнан астам төтенше жағдай тіркелген. Салдарынан 600-ден астам адам қаза тапты. Оқыс оқиғаның бірі табиғаттың тілсіз жауы болса, енді бірі жауапсыздардың салғырттығынан болды. Әлеуметтік орындағы бәзбіреулердің тәртіпсіздігінен ажал құшқандар да бар. Қоғамдық резонанс тудырған төтенше оқиғалардың хронологиясына көз жүгіртсек. 12 маусым Абай облысы Семей орманындағы алапат өрт 60 мың гектарды шарпыды. 7 күнге созылған тілсіз жаудан Семей орманы резерватының 14 орманшысы ажал құшты.
елде жалпы ұлттық аза тұту күні жарияланды. Тілсіз жауды өз күштерімен ауыздықтауға жергілікті орманшылар мен төтенше жағдай қызметкерлері әрекет етті. Алайда жаңбырсыз құрғап қалған орманда өрт жылдам жайылып, ажал өтіне адамдарды байлап берді. 14 маманның мезгілсіз өліміне табиғатты кінәлау жеткіліксіз. Салаға жауапты атқамінерлердің қауіп деңгейін жеткілікті сараламағаны, орман шаруашылығы ұжымының техникалық базасын жаңаламағаны бәрі-бәрі су бетіне қалқып шықты. Почему с самого начала не были предприняты необходимые меры? Почему пожар был хотя бы не локализован? Почему нет алгоритма действий? Почему дается неправильный прогноз по масштабам пожара? Министр не приехал. А Аким области вообще собирался очень долго. Отправляет своих замов. Что за отношение к работе? Президент қара жамылған аймаққа арнай ұшып келіп, қаза болғандардың туыстарына көңіл айтты. Мемлекет тарапынан барынша қолдау көрсетуге уәде берді. Және сол уәдесінде тұрды. Бір күн өткен соң премьер-министр Әлихан Смайылов қаза болғандардың отбасына Қазақстан халқы қорынан 7 миллион теңгеден, кәмелетке толмаған әр баласына 2 миллион теңгеден береміз деді. Әрі несиелерін толық кешірді. 14 отбасыға да Семей қаласынан жаңа пәтердің кілті табысталды. Отбасының еңбекке жарамсыз барлық мүшесіне, кәмелетке толмаған балаларға республикалық бюджеттен асыраушысынан айырылу бойынша жәрдемақы төленеді. Қажетті жиһазбен жабдықталған тұрғын үймен қамтамасыз ету мәселелері шешіледі. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан жерлеуге арналған бір жолғы төлем беріледі. Сол кездегі сала министрі Юрий Ильинді Қасым Жомарт Тоқаев бірден қызметінен босатты. Алабай облысының әкімі Нұрлан Оранхаевқа сөгіс жариялады. Осы орманға тікелей жауапты болған экология және табиғи ресурстар министрі Зүлфия Сүлейменова көз жасын көл қылып, екі айдан кейін қызметінен олда кетті. Ал жаңадан тағайындалған Сырым Шәріпхановқа кадрлық өзгерістер жасап, саланы дамытуға президент пәрмен берді. Нәтижесінде құтқарушылардың жалақысы 10%-ден 77%-ке өсті. 2023 жылы республика бойынша төтенше жағдайлар мекемелеріне 250 арнайы техника сатып алынды. Оған қоса 2000-ден астам құтқару жабдығы жаңартылды. Екі тікұшақ пен 70-ден астам пилотсыз аппараттарды да құтқарушылардың жұмысын жеңілдеткен. Әрине, біздің құтқарушыларымыздың, қызметкерлеріміздің әлеуметтік жағдайына әрқашан назар аударылады. Енді бұл тек биыл ғана осы жұмыс басталды деп айтуға болмайды. Ол бірнеше жыл бойы жүріп жатқан жұмыс. Бірақ биыл жылдың басынан бері біздің қызметкерлердің жалақысы 77%-ға дейін көтерілді. Сонымен қатар қосымша үстемақылардың мәселесі де шешілді. Ол тұрақты дайындыққа тағы да 10% жалақыға қосылған болатын. Осындай мәселелер шешілді. Әрі қарай да жалғастырылуда бұл жұмыс. Азаматтық қорғау саласы үшін биыл трансформация жылы болды дейтін мамандар. Негізгі бағыттардың бірі төтенше жағдайларды жоюдан оның алдын алуға көшу және халықтың қауіпсіздік мәдениетін қалыптастыру. Су тасқынына қарсы іс-шаралардың жылдық жол картасын іске асыру аяқталды. Нәтижесінде 214 елді мекенді су басу қаупі жойылды. Тағы 607 мекенге төнген қауіп азайды. Бұл 120 мыңға жуық тұрғын үй мен 550 мыңнан астам адамның басына төнген қауіп бұлты сейілді деген сөз. 17-ші тамыз ArcelorMittal Теміртаудың тау-кен өндіру дирекциясының Қазақстанская шахтасында конвейер лентасы өртенді. Апат кезінде жер астында 227 адам қалды. Оның 222-сі аман-есен эвакуацияланды. Бесеуі қайтыс болды. Жақындарынан айырылған кеншілердің отбасына қайғыра көңіл айтамыз. Қаза тапқан үлкен апаттан зардап шеккен жанұяларға үкімет тарапынан болсын үлкен көмектер көрсетіледі. Ал партия біз қашанда осы халықпен біргеміз және өз тарапымыздан болатын қандай да бір көмектерді біз көрсетуге қашанда дайын екендігімізді айтқымыз келеді. 22-ші тамыз Түркістан облысында бір әулеттің 11 адамы суға батты. Тойдан шыққан туыстар өзен жағасында демалмақ болған. Марқұмдардың ең үлкені 40-та, кішісі 6 жаста болған. 26-ші қазан Аягөзде жеке үйден шыққан өрт 4 баланың өмірін жалмады. Үлкені 8-де, кішісі 2 жаста еді. Қайғылы оқиға кезінде балалардың анасы сүт сатуға кеткен. Әкесі де жұмыста болған. 28-ші қазан тағы да ArcelorMittal Теміртау бұл жолы Костенко шахтасында жойқын жарылыс болды. 46 адам қаза тауып, 28-і ауыр жараланды. Бұл күні президент жалпыұлттық аза тұту күні деп жариялады. Қаза болған кеншілердің отбасына 10 жылдық көлемде бір реттік жалақы төленді. Жұбайларының, ата-аналарының, балаларының несиелері өтелді. Сондай-ақ компания әр отбасы мүшесіне кемінде 18 шаршы метр пәтер сатып алуға міндеттелді. 23 жасқа дейінгі студенттердің оқу ақысын өтеуге тиіс болды. Қаза тапқандардың отбасыларына қажетті көмек көрсетілуде. Мемлекет басшысы тиісті тапсырмаларды берді. Арнайы үкіметтік комиссия жұмыс істеп жатыр. Комиссияны мен өзім басқарып отырмын. Қазіргі уақытта оқиғаның себептерін тергеу бойынша ауқымды жұмыстар жүргізілуде.
30 қараша, Алматыдағы хостелді шыққан өрттен 13 адам жанып кетті. Оның 9-ы шетел азаматтары, қалғаны шетелдіктер. Президент қаза тапқандардың туыстарына көңіл айтты. Оқиғаға байланысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 292-ші бабы бойынша іс қозғалды. 22 желтоқсан, Алматыда бұзақы жүріп бара жатқан нөмір 47-ші автобустың жүргізушісін ұрып талдырды. Салдарынан аялдамада тұрған 3 адам қайтыс болды. 4 адам ауыр жарақат алды. Жалпы жыл басынан бері 11 мың оқыс оқиға болған. Төтенше жағдайлар кезінде 1700 адам түрлі жарақат алды. Ал құтқарушылар 76 мың рет жедел шақыртуға шыққан. Нәтижесінде 22 мың адамның жанына араша түсті. 5 мыңына алғашқы жедел медициналық көмек көрсетілді. 2022 жылмен салыстырғанда дер кезінде қолданылған шаралардың арқасында оқыс оқиға 6,5% азайды. Ал материалдық шығын 10 миллиард теңгеге жуықтаған. Өрт қауіпсіздігі нығайту аясында Астана, Алматы, Шымкент қалалары мен Батыс Қазақстан, Алматы облыстарында 6 өрт сөндіру депосы салынды. Еліміздің 13 облысында 21 өрт сөндіру депосының құрылысы жалғасуда. Ал өртке қарсы қызмет қарастырылмаған елді мекендерде 57 өрт сөндіру бекеті ашылып, 80 ерікті бөлімше құрылған. Республиканың орман қорындағы табиғи өрттерге жедел әрекет ету үшін өрт ошағын ерте анықтау жүйелері енгізілді. Солтүстік Қазақстан облысында су құтқару станциясының құрылысы аяқталды. Республикалық және халықаралық маңызы бар жолдардағы жол көлік оқиғаларына жедел әрекет ету үшін 8 медициналық құтқару бекеті жаңартылды. Сәуле Сезбек, Самат Орынбаев, Сарап Таймс. Алматыдағы хостелдердің бірінде болған өртті де ел ұмыта қойған жоқ. 13 адамның өмірін жалмаған оқиғаның жай жапсары толық айтылмады. Айыптылар да нақты анықталмаған сынды бір анығы осыдан кейін хостел паналап жүрген студенттердің мәселесіне министрлік мұқият қарайтын болды. Жатақханаларда орын жетпеген соң осындай уақытша тұрақтармен келісімшарт жасасқан ведомство қайткен күнде де жатақхана мәселесін шешуге жең түре кірісті. Бірақ оны аз уақытта іске асыру екіталай. Жатақхана тұрмақ бізде мектептерде орын тапшы. Биыл 165 білім ордасы салынған екен, 137 мың оқушыға арналған. Тек осының өзі елдегі үш ауысымда оқыту мәселесін түбегейлі шеше алмай отыр. Іргесі сөгіліп, қабырғасы қақырап тұрған білім ошақтары да бар, әсіресе ауылдық жерлердегі мектептердің жағдайы алаңдатады. Министрлік жайлы мектеп жобасын жүзеге асыра бастадық дейді. Биыл ел бойынша 217 білім ордасының құрылысы басталған екен, ол 461 мың оқушыға арнап салынады. Сосын жемқорлардан алынған ақшаға мектеп салынып жатқанын білесіз. Осындай жобалар арқылы білім беру саласындағы проблемаларды бірте-бірте шешіп тастауға мүмкіндік туар. Биыл әйтеуір бастауыш сынып оқушыларына тегін тамақ беріле бастады. Тағы қандай өзгерістер болды? Аружан Задабек сабақтайды. Биыл 137 мың оқушыға арналған 165 мектеп пайдалануға берілді. Нәтижесінде 12 апатты және 3 ауысымда оқитын 29 мекеменің мәселесі шешілді. Тағы 210-нан астам нысан күрделі жөндеуден өтті. Ал жайлы мектеп ұлттық жобасы арқылы 740 мың шәкіртке жаңа форматтағы 369 нысан салынды. Тағы 461 мың бала үшін 217-сінің құрылысы басталған. Оның екеуі Қостанайда, оған 5,3 миллиард теңге бөлінген. Бірі Береке шағын ауданында орналасқан. Мектеп 980 оқушыға арналады. Қазір құрылыстың 70% аяқталды. Келер жылы қолданысқа беріледі. Ал шаһар шетіндегі Қонай шағын ауданындағы білім ошағы 900 балаға шақталған. Строительство средней школы. Қонай шағын ауданындағы мектеп құрылыс 2021 жылы басталды. Жергілікті мердігер салып жатыр. Мектеп 3 блоктан тұрады, 3 қабат. Қазіргі таңда құрылыс жұмыстарының 90% орындалды. Қызылорда қаласының шет аймағы саналатын Кіби мөлтек ауданының балалары осы ұядай ғана ғимаратта оқуға мәжбүр. Мұнда балалардың заман талабына сай білім алуына ешқандай жағдай жасалмаған. Енді бұл мәселе шешімін табады дейді жауаптылар. Биыл жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 600 орындық жаңа нысанның құрылысы жүргізілуде. 25 жылдан бері көшпелі Кібидің тұрғынымын. 10 балам осы мектепте оқып, білім алып, көңіл-көң қызметтерді істеп жатыр. На жайлы мектеп соғылады дегесін қуанып, қуанышымызға сыймай жатыр қуанышымыз. Арманымыз еді, мінекей салып жатыр. Бюджет қаражатын бармақ басты көз қысты жолмен жымқырып, шетел асырғандар жегендерін мемлекетке қайтарып жатыр. Олар үшін тәбеті тартқанша теңгені талан-таражға түсіретін кезең келмеске кетті. Мемлекет басшысы заңсыз сатып алынған активтерді мемлекетке қайтару туралы заңға қол қойғаннан бері 837 миллиард теңге үкімет қазынасына түсті. Енді жемқорлардан тәркіленген 96 миллиард теңгеге
62 мектеп салынады. Нысан 76 мың оқушыға арналған. Биыл оның 17-сі пайдалануға берілді. Жалпы жыл басынан бері 137 мың шәкірт үшін 165 жаңа мекеме бой көтерген. Кең көлемде объекттерді зерттеу арқылы қай жерге дәл қазіргі уақытта қандай қажеттілік бар, сол жерге жұмсайтын болса, біз үлкен бюджеттің, яғни бір тапшылығын жоюға мүмкіндік береміз. Елімізде 800-ден астам мектепте асхана жоқ. Онымен қоймай, білім ошағындағы ыстық тамақтың бағасы да әртүрлі. 400 теңгеден басталып 1500-ге дейін барады. Жекеменшік мекемелердің мәселесі бір бөлек. Бұған дейін депутаттар бұл орындарда да мемлекеттік тапсырыс бойынша тамақтануды ұсынған. 1,5 миллион бүлдіршіндеріміз қазіргі таңда ыстық тамақпен қамтылып жатыр. Оның болашақта да өзектілігі жоғары. Бірақ аталған тапсырманың орындалуына қатысты сайлаушылар тарапынан әлгінге дейін сын өте көп. Ал министрлік жыл басталғалы 1 миллион 600 мың бала тегін ыстық тамақпен қамтылды дейді. 718 мектеп, 1067 заманауи химия, физика, биология және робототехника кабинетімен жабдықталған. Биыл жоғары білімді қолжетімді ету үшін келешек бірыңғай ерікті жинау жүйесі де әзірленді. Бұл арқылы балаға арнайы шот ашылып, оған мемлекет 60 айлық есепті көрсеткіш мөлшерінде бастапқы білім беру капиталын салады. Ата-ана айына кем дегенде 1 айлық есепті көрсеткіш мөлшерінде ең төменгі жарна бөлсе, бала 18 жасқа толғанша 3 миллион 300 мың теңгеден астам қаражат жиналады. Балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін білім беру ұйымдарындағы сақтық шаралары күшейтілді. Бүгінгі күні білім беру мекемелеріндегі техникалық жарақтандыруға толықтай қол жеткізілді. Бұл бейне бақылау камералары, дабыл түймелері, турникеттер мен арнай күзет қызметкерлері. Студенттерге қатысты да жағымды жаңалық көп. Шәкіртақы 20%-ке өсіп, 41.898 теңгеге жетті. Енді магистранттар 97.024, ал докторанттар 217.500 теңге алады. Колледжде білім алатындардың да ақысы 50%-ға артқан. Жатақхана мәселесі біртіндеп шешіліп келеді. Биыл 5.900 орынға арналған 25 мекеме пайдалануға берілді. Жыл соңына дейін тағы 19-ын ашу жоспарланған. Жалпы алдағы 4 жылдың ішінде 55.000 орын ашылады. Биылғы осы республика бойынша ең алғашқы пилоттық жоба ретінде университет өзінің қаражатына жатақхана тұрғызды. Қазіргі таңда университетте 5830 студент білім алуда. Яғни бұған дейін 3 жатақхана бар, бұл салынып тұрған 4-ші жатақхана. Яғни бүгінгі таңда студенттер толыққанды жатақханамен қамтылуда. Бұл Орал қаласында салынған жаңа жатақхана. Ғимарат 600 орындық. Абаттандырылған аумақта спортпен айналысуға болады. Жастарға арналған демалыс алаңы бар. Тегін интернет те қосылған. Мүгедектігі бар студенттерге 16 орын арнайы бөлінген. Үй сияқты жағдай жасалынған. Екі бөлмелі үйде байтамыз ғой, сол сияқты. Мысалы, қыздар менде тұруға бізге ыңғайлы. Техника жағынан үйдегідей жағдай жасалған, бәріне қолайлы, бәріне ортақ. Кейбір комнатта 2 бала, кейбір комнатта 3 баладан жатады. Бәрі бірдей, кухнясы бәрі керемет өте. Оң өзгерістердің ұшы түлектерге де тиді. Биыл жоғары оқу орнын тәмамдаған кадрларды дайырлауға 88 мың грант бөлінді. Бұл былтырмен салыстырғанда 23%-ке көп. Біз 3 жылдың ішінде нәтиже көрсетуіміз керек. Зертханада студенттермен жұмыс істейміз. Мұнда олар білімдерін практика жүзінде іске асыруға мүмкіндік алады. Біз қазір суферасфальт техникасын жүзеге асырып жатырмыз. Осы техника арқылы сапалы түрлі климатқа төзімді жол салуға болады. Мұғалімдер жалақысында да өсім байқалады. Қаңтардан бастап 25%-ға артты. Осылайша 4 жылдың ішінде ұстаздар еңбекақысы 2 есе көбейген. Бұдан бөлек 98 мыңға жуық тәрбиешінің ақысы 30%-ке өскен. Ғалымдарының жалақысы 2,5 есе өсті. Былтыр 40-ден бастап 1700 жетекші ғалымдарымыздың жалақысы 70%-ға өсті. Ал жоғары оқу орындарының профессорлық оқытушылық құрамының жалақылары осы жылдан бастап, 2023 жылдан бастап жыл сайын республикалық бюджеттен 25%-ға өсіп тұрады. Елдегі жоғары оқу орындарының мәртебесі артып келеді. Оған әлемдік рейтинг дәлел. 21 қазақстандық университет кіреді. Бұл көрсеткіш 2018 жылмен салыстырғанда 2 есе көп. Нәтижесінде елімізде беделі жоғары шетелдік білім ордаларының филиалын ашу жұмысы қолға алынды. Аружан Задабек, Бауыржан Жолдыбалин, Бағлан Жанғозин, сараптаймыз.
Қазақстанда 4000-ға жуық адам ағза ауыстыруға мұқтаж. Күту парағында тұрғандардың 100-ден астамы бала. Донор табылмай, бұл тізімнің қысқаратын түрі жоқ. Орган тапшылығы кесірінен жыл сайын 300-ден астам науқас бақилық болады. Сондықтан дәрігерлер де, депутаттар да биыл осы мәселеге ерекше ден қойды. Елімізде 16 стационар мәйттік донорлықпен айналысады. Өкінішке қарай реципиенттердің дені бүйрек жетіспеушілігіне ұшыраған. Оның 90%-на тірі туысының ағзасы салынады. Ал өзге елдерде керісінше мұқтаж жандардың қомырын мәйттік донор құтқарады. Заң да осыны талап етеді. Бір адам 5-8 науқасқа ғұмыр сыйлай алады екен, бізде таңдау еркі өзінде. Дәрігерлердің қызметіне көңілі толмайтын бұқараның жұдырық ала жүгірген кездеріне де куә болдық. Сондықтан ақ қалат кигендердің жеке бас қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған шаралар да қолға алынған. Медицина саласында оң өзгерістің бары байқалады. Биыл 90 аурухана салынған. Оның жартысынан көбі шалғай елді мекендерді бой көтерді. 80 аурухана жөндеуден өтті. Өлім-жітім 5,7%-ға азайды. Медицина саласын дамытуға бюджеттен 2,5 триллион теңге бөлініп еді. Келесі жылы қаражат бұдан аз болмайды деген сенім бар. Салада қандай серпіліс болды, алда тағы қандай өзгерістер байқаймыз, Ақбота Базарбай жіліктеп береді. Елдегі ең үлкен проблемалардың бірі ол донор тапшылығы. Трансплантацияға жетпей, жыл сайын 200-ден аса пациент көз жұмады. Себебі қоғамда мәйіттік донор туралы түсінік әлі қалыптаспаған. Бір ғана бүйрекке зәру 3000-нан астам науқас бар. Оның барлығы уақытша ем алып жүр. Ал күту парағына енгізілмегендерді қоссаңыз, онда бүйрек ауыстыруға мұқтаждар саны 8000-ға жуықтайды. 2020-ның ақпан айында осы екі бүйрегім істемейтін соны естідім. Бүйіне күту парағына тіркеді 2020-дан, 2023-ке дейін. Ешқандай қоңыраулар болған жоқ, шақырған емес. Ол өте қиын нәрсе, мәйіттік донорлық деген. Өйткені гемодиализдің қасында 15 жыл жүрген балалар бар. Солардан сұраған кезінде әлі звондаған жоқ ешкім. Бекболаттың дертіне жары дауа болды. Дәрігер анализдермен түрлі тексерулерден кейін ерлі зайыптылардың ағзасы барлық критерийлер бойынша бір-біріне сәйкес келетіндігін анықтаған. Решение мы приняли все вместе. Шешімді отбасымызбен бірге қабылдадық. Жағдайым жақсы. Бастысы жолдасымның жағдайы жақсарса, жанына батқан аурудан құтылса деймін. Балаларға әке керек. Жыл сайын күту парағында тұрған 4000 адамның бар болғаны 100-ге жуығына операция жасалады. Сонда қалған жан қайтпек. Осы аурумен ауырғаныма бір жылдан аса уақыт болды. 2022 жылы бұл ауру барлығын өзімді сезініп, өзіміздің Шымкентте нелерді дауалам жүрдім больницаларда. Хуснединнің де дертін жары жеңілдеткен. Елдегі озық медицинаның арқасында жанымның бір бөлігін бөліп беріп, жарымда аман алып қалалдым дейді. Мен бұлтырдан әрекет жасадым, барлық анализдерін тапсырып, жақсы шықты. Сол өзім берсем, келешекте балдарымыз әлі жас. Жақсы болып емделіп кетсе, балаларын қызығын екеуміз бірге көрсек деген. Бір өзім қалуда не өзім ойыма жеткізе алмайын. Бөгденің бүйрегін ағза қабылдамай қоюы да мүмкін. Сол үшін науқасқа алдымен иммуносупрессивті дәрі-дәрмектер беріледі. Бөтен органды танып қоймас үшін адамның иммунды жүйесін дәрі-дәрмекпен әлсіретеді. Ал операциядан кейін олар толық дені сау адам болып оянады. Жансәулеге туған ағасы донор болған. Қазір екеуінің де жағдайы жақсы. Отаға дейінгі жағдай өте мен халым нашар болды. Высокое давление, повышенный вот постоянно, головная боль. Отек, постоянно рвота, тошнота, көп жүре алмайсыз, бір кісінің көмегімен жүресіз постоянно. Отадан кейін тәтті, Аллаға шүкір, бәрі жақсы. Бізде экстренный операциямыз бұл плановый болғандықтан, бұл жаңа донор мен реципиент дейміз, ауырған адам мен беретін адамның екеуінің дайындаймыз біз алдын ала. Пациенттерді дайындаймыз, оларын анализ аламыз, қараймыз, тексереміз, зерттейміз. Егер екі жақтан да донор мен реципиентте де операцияға болмаса, кедергі болмаса, онда біз операцияға аламыз.
Көп елде ағзаны алып сатуға жол бермей үшін туыстық және мәйіттік операцияларға ғана рұқсат етілген. Оның өзінде арнайы комиссия тексеріп барып шешім шығарады. Бізде де солай. Алайда мәйіттік трансплантацияға менталитет жол бермей келет. Былтыр елімізде 162 операция туыстас донордан жасалса, жете оғана мәйіттік. Туысқандарынан рұқсат сұрап алмады. Бұрында да сұрап алдық, қазір де сұрап аламыз. Рұқсат берілмесе ешқандай орган алынбайды. Яғни ол қағида, яғни ел арасында жүрген ойбай, қазір келісім презумциясы болса, бір жерден соғып кетіп, басынан ұрып кетіп, орган алып қояды екен, немесе дәрігерлер емдеу жүйесін дұрыс жүргізбейді, әдейі орган алып қою үшін деп, оның барлығы жалған ақпарат. Ел медицинасының әлеуеті бүйрек, бауыр, жүрек, өкпе, ұйқы безі, көздің мөлдір қабаты, сүйек кемігінің трансплантациясын жасауға қауқарлы. Операцияға дейінгі және кейінгі жәрдемнің барлығы тегін көрсетіледі. Көбісі ойлайды, мысалы, қан толы сай келсе болды, донор бола береді деп. Жоқ, ол жағынан тереңдетілген тексерістер өтіледі. Тек қана қан тобына қарамай, бұл жердегі бана донор мен реципиенттің ашылы гистосовместимс, яғни тіндік сәйкестігін тексереміз. Ол ең басты анализдерінің бірі болып табылады. Бана ашылы гистосовместимс дегеніміз, өйткені ол банаға салған органның өміршеңдігіне қарайды. Яғни өміршеңдігі соған бана гистосовместимске байланысты. Ұлттық ғылыми орталықтың клиника диагностикалық зертханасының да әлеуеті артқан. Барлық талдау түрі жасалады. Ем-дом алуда аурудың неден шығып, қай жерде екендігін анықтау үшін бұл ең негізгі процесс, дейді дәрігерлер. Жылына 500-ден астам науқас уақытылы талдаулардың арқасында дер кезінде емделіп аман қалады. Денсаулық сақтау ұйымының жаңағы мәліметтері бойынша 70% жағдайда диагноз осы зертханалық талдаулардың нәтижесінде қойылады. Және зертханалық талдаулар бұл тек қана диагноз қою үшін емес, сонымен қатар мынау емдеу диагностикалық іс-шараның ішіндегі барлық саласында кездеседі. Яғни бұл деген сөз профилактика, алдын алу сатысында мынау емнің тиімділігін анықтау, мына дәрілік заттардың жаңағы тиімділігін анықтау, сонымен қатар мынау реабилитация сатысы дейді. Реабилитация сатысында жаңағы науқастың қаншалықты айығып кетуін бағалау мақсатында осы сатының барлығында клиника диагностикалық зертханалық талдаулар қолданылады. Мемлекеттің медицина саласына жыл сайын қыруар қаржы бөліп ерекше қолдап отырғаны тегін емес. Әділетті Қазақстан құрамыз деген үлкен мақсатымыз бар. Асыл мұратымызды орындау халықтың жігеріне, адал пейіліне, сонымен бірге тікелей денсаулығына да байланысты. Елдің ел болуына болашақ ұрпақ себепші десек, елде бала туу көрсеткіші де артып келеді. Күнне орта есеппен 25 әйелді босандырамыз. Бір күнде 6 операцияға дейін жасайтын кездер болады. Бір ғана орталыққа бұл көрсеткіш әрине жақсы. Мамандарға салмақ түсет, соған қарамастан өз міндеттерін жақсы атқарып келеді. Көбіне шет аймақтардан босану үшін ғана келетін келіншектер көп көрінеді. Ай күні таяғанда оларды кері қайтармай, аман есен босандырып аламыз, дейді дәрігерлер. Очень много приезжих. Сырттан келетіндер өте көп. Қазақстанның түкпір-түкпірінен, қай қаладан келсе де, тіпті шетелден келген болса да, біз оларды қабылдамай қоюға құқығымыз жоқ. Біз қабылдаймыз, көмек көрсетеміз. Өкінішке орай көп жағдайда келіншектер тексерулерден өтпей, емді уақытылы қабылдамай, тіпті тіркеуге тұрмай келеді. Ол кезде барлығы өте шұғыл түрде жасалады. Бірінші жарты жылдықта Қазақстанда 200 мыңға жуық бала дүниеге келген. Оның 98 мыңы ұл болса, 92 мыңы қыз бала. 2023-2027 жылдарға арналған елорданың денсаулық сақтау жүйесін дамытудың кешенді жоспары бойынша бірнеше босану нысанын салу жоспарда бар. Алматы ауданы Абылайхан даңғылы мен Қобда Тұйық көшесінің қиылысында перинаталдық орталық салу, Сарыарқа ауданы Шаймерден Қосшығұлұлы көшесінде 200 төсектік акушерлік блок салу, Самұрық-Қазына қаражат есебінен 2027 жылы нөмірі 2-ші қалалық көпбейінді аурухананың акушерлік және негізгі блоктар арасында қабылдау диагностикалық кешенін салу жоспарда бар. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаевтың айтуынша, соңғы жылдары мемлекет басшысының тапсырмасы мен денсаулық сақтау саласына қомақты қаражат бөлініп жатыр. Дәрігерлердің жалақысы жыл сайын 20-30% артып отыр. Бұл медицина қызметкерлерін әлеуметтік қорғауда өте үлкен маңызға ие, дейді. Бірақ бұл әлі де жеткіліксіз. Кадрларды сақтап, оларға жағдай жасау үшін нақты шаралар қабылдау керек. Сенат төрағасы депутаттар қажетті заң жобаларына өзгерістер енгізуге дайын екенін айтты.
в этом направлении. Давайте мы вместе поработаем. Медицина мамандығына кадр тарту үшін қосымша қандай әрекет жасауға болады, қандай заңға өзгеріс енгізіп, қандай норма қабылдауға болады деген мәселелерді қарау керек. Себебі медицина кадрларының жетіспеушілігі өте өзекті проблема. Соңғы жылдары қарқынды өсу болған жоқ. Қазір нақты шешім қабылдауды қажет ететін жағдай туындап отыр. Оларды әзірлеп, үкіметпен бірлесіп жүзеге асырамыз. Бірінші байлық денсаулық деп атам қазақ бекер айтпаған, расында да денсаулық адамның баға жетпес байлығы, қайталанбас құндылығы. Оны бір жоғалтып алсаң, орнын толтыру оңай шаруа емес. Сондықтан орны бөлек асыл қазынамызды бағалай білу еліміздің стратегиялық басым бағыттарының бірі. Халық саулығы бірінші кезекте әрбір адамның өзіне, сосын тұтас мемлекет үшін қажет. Сау ұлт қана алдына қойған мақсатына жетіп, елін үлкен армандарға жетелей алады. Ақбота Базарбай, Бауыржан Жолдыбалин, Олег Федоров, Сарап Таймс. Қоян жылы Қазақстанға құталып келді. Келе жатқан ұлы жылы да жайлы болады деген сенім бар. Айдан аман, жылдан есен болайға ғайын, бағдарлама осымен тәмәм, аман болыңыздар.